Баршаңызға сәлем, оразада дұрыс тамақтанудың жеті ережесі. Барша мұсылман қауымының қасиетті айы Рамазан кезінде ауыз бекітетіндер ағзаның әлсіремеуі және сусызданбауы үшін дұрыс тамақтану ережелерін ескергені жөн. Осыған орай Ас болсын каналы диетолог мамандардың кеңестерін ұсынады. Бірінші ереже – міндетті түрде сәресін ішу керек. Бұл ораза ұстаған адамның тез шаршамай, күнін жемісті өткізуіне көмектеседі. Егер таң атар алдында ішетін асты өткізіп ала берсеңіз, онда сіздің ашығатын уақытыңыз 16 сағаттан 20 сағатқа дейін ұзарады. Сондықтан қандағы қант деңгейі күн батпастан ертерек түседі де, содан сіз шашаңқылықты сезініп, күніңіз өнімсіз өтеді. Егер сәресіне тұруға ерініп, жатар алдында тыңқия тойып алатын болсаңыз, жеген асыңыз түні бойы май ретінде жиналып, сіздің салмақ қосуыңызға әкелуі мүмкін. Екінші ереже – шөлдететін ас-ауқаттан аулақ болу керек. Оның орнына жемістер мен көкөністерді көбірек жеу керек. Олар ағзадағы су қорын толтырады. Шөлдететін тағамдарға тұздалған өнімдер, консервілер, тұзды жаңғақ, тұздалған қияр, балық өнімдері, сондай-ақ тым көп дәмдеуіш қосылған тағамдар, оның ішінде ет тағамдары жатады. Үшінші ереже – ауызашарда тым тоя тамақтанбау керек. Ауызашарды жеңіл астан, мысалы ірімшік, сорпа, көкөніс салатынан бастаған дұрыс. Бір сағаттан соң бұқтырылған, не қайнатылған ет тағамдарын жеу керек. Әрі күш қуатыңызды арттырып, әрі қандағы қант деңгейін тез көтеретін өнімдерге тұтас дәнді жармалар, тұтас дәндерден жасалған нан немесе макарон өнімдері жатады. Диетолог мамандар құнары аз тағамдардан, мысалы, ақ нан, тазартылған күріш, қуырылған картоп, тәтті кондитер өнімдерін тағы басқалардан бас тартуға кеңес береді. Төртінші ереже – ауызашарда ауыр қорытылатын тағамдарды аз жеу керек. Ауызашарда майлы, әрі ұннан жасалған, қанты тым көп десерттің орнына сүттен және кептірілген жемістерден жасалған десертті таңдаған дұрыс. Ауыз ашқаннан кейін асқазанға түскен тәтті ішті желдендіріп, астың қорытылуын қиындатады. Одан бөлек, бұл қандағы глюкоза деңгейін көтеріп, тәттіге деген құмарлықты одан әрі ашады. Бесінші ереже – үш мезгіл тамақтану режимін ұстану керек. Олар – ауызашар, жеңіл тамақтану және сәресі. Үштен бірі күрделі көмірсулардан, тағы үштен бірі майсыз еттен, қалған үштен бір бөлігі көкөністер мен жеміс жидектерден тұруы керек. Сонда ағзаңызға керекті элементтерді түгелдей ала аласыз. Алтыншы ереже – іш қатып қалмау үшін жасынығы көп тағамдарды молынан жеу керек. Кептірілген бұршақ, жасымық, ноқат, тұтас дәннен пісірілген нан, көкөніс және салат жеген дұрыс. Сондай-ақ кептірілген және жаңа піскен жеміс жидек, компот, грек жаңғағы, бадамды да көп тұтынғаныңыз дұрыс. Жетінші ереже – табиғи шырындар мен смузилерді көп ішпеу керек. Олардың құрамындағы қышқыл мен қант асқазан үшін агрессив заттар болып табылады. Сондай-ақ, шай мен кофені де шектегеніңіз дұрыс. Олардың құрамындағы кофеин ағзаның дегидрациясына ықпал етеді. Күні бойы су ішпейтін адамға бұл өте қауіпті. Егер шайдан немесе кофеден бас тарту қиын болса, концентрацияны біртіндеп азайтқан жөн. Немесе сүт мөлшерін көбейту керек. Құрметті оқырман, қасиетті Рамазан айы құтты болсын. Ниет білдіріп, ауыз бекітіп, Алланың разылығы үшін ораза ұстаған адамдардың ниеттері қабыл болсын. Ораза айында өз асқазаныңызға қамқор болыңыз.